Ақмола облысында 5 ауылдың тұрғындары жауыр болған жер мәселесін шешіп беруді талап етіп әкімдікке жиналды. Олар 16 жыл бұрын Есіл Агро серіктестігіне жалға берген алқаптан 3 қап бидай қалдығын алсақ, қазіргі үлесімізді мал түгілі тауық та жемейді дейді. Ал биыл еккен егіннің қарасын да көрмедік деген көпшілік пайсыз қалатынымыз анық деп отыр. Ал серіктестік басшысы қолдан келгеннің барлығын жасап жатырмыз деп ақталды. Бурабай ауданының Ақылбай, Мәдениет, Баянбай, Абылайхан және Қарабұлақ ауылының тұрғындары пай мәселесін былтырдан бері көтеріп келеді. Алғашқы келісім бойынша табыстың 10% тұрғындарға тиесілі екен. Алайда жиналған жұрттың айтуынша, серіктестік ел іргесін түгел жыртып, ауылдың әбден тозығын шығарған. Жылдан жылға одан да ерерісіп алды, есіп құртып баратынды. Құрдық 14 мың гектар. Başnamız var, sonun üstünde 2000 hektar rüsepke, sonun özü bir almayım deyip otur, mağayını yol almayıp, bir adam, bir kişi, sol yegini mağayını da biz əlgün günü görmemiş yok. Karamıktın bir sıfırında atkontörün akıp, aldıydı, alamış, bu inizin, kayda küşüymeyiz. Алғашында сенімге кіріп, кейін сенделтіп қойған Есіл Агро серіктестігінен шығамыз дейді халық. Бірақ ол оңай шаруа емес көрінеді. Сондықтан тұрғындар заңға өзгеріс енгізуді сұрайды. Депутаттардан жер кодексін қайта қарауды сұраймыз. Серіктестік құрамынан шығу үшін оған қарайтын 2200-ден артық адамның тең жартысы болу керек. Яғни барлық ауылды көтеру керек. Ал серіктестік басшысы Самат Ескендіров қолдан келгеннің бәрін жасап жатқанын жеткізді. Айтуынша ол халықтың айтқанымен толық келіседі. Тек бәрі заңды түрде болса дейді. Заң бойынша бөлінім шығамыз дегендерге шыққандай кедірлік болмайды. Пайды төлеп отырмыз. Жаңа ғана осы жерде айтылды. 1,5 мың тонна былтыр пайға берді. Биылғы қиын уборка жүріп жатыр. Бүгінгі күн 30% ордық. Бірақ ішінде сапасы жоқ. Оған қарамастан істеп жатырмыз. 30 мың жалпы. Бір гектар азайған жоқ, тек қана қосып жатырмын. Мұндай жиын алдағы уақытта тағы өткізілмек. Айгүл Мырзағалиқызы, Информбюро, Ақмола облысы.